Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін 5-ші сыныптың тағы да бір тамаша тақырыбы көп бұрыштар. Біз көп бұрыш деп не атаймыз? Әуел анықтамасын берейін. Тақта бізде жазықтықтың беті, жазықтықтан нүктелер алайық. Бірнеше нүктелер және ол нүктелердің кез келген үшеуі бір түзудің бойында жатпайтын болсын. Ал осы алынған нүктелерді бір-бірімен тізбектей қосайық. Тізбектей қосу деген сөз бірінен кейін бірін қосып отырамыз. Неке мұқият қараймыз. Алғашқы екі нүктені қостық. Келесі екі нүкте. Тағы келесі екі нүкте. Мына жерден тағы бір нүкте алайық. Неке бізде мынандай көп бұрыш шықты. Әріптермен белгілеп қояқ. Алған нүктелерімізді көп бұрыштың төбелері деп атайды. Ал екі нүктені қосатын кесіндіні көп бұрыштың қабырғалары деп атайды. Мына жерде біз көріп отырмыз, мына көп бұрыш неше төбесі бар? 1 2 3 4 5. 5 төбесі бар. Демек, біздің көп бұрышымыз 5 бұрыш болып табылады. Бұрыш көп бұрыштың төбелері нешеу болса, қабырғаларының саны да сондай болады. Көп бұрыштардың төбелерін атадық, е, жаңа А, Б, С, Д, Е төбелері дедік. Ал көршілес екі төбесін қосатын кесіндіні қабырғасы дедік. Енді көршілес емес төбелері бар. Мысалы, А төбесі мен С төбесі көршілес емес. А, Д көршілес емес. Сол сияқты В мен Е де көршілес емес. Қазір осы көршілес емес төбелерді бір-бірімен қосайық. А мен С-ны қосайық. Неке мен қызыл бормен қосып жатырмын. А мен Д-ны қосайық. Тағы да қарап отырмыз. Тағы қайсы көршілес емес төбелерді қосуға болады? В мен Е-ні де қосуға болады. Және В менен Д-ны қосуға болады. Осы көршілес емес төбелерін қосатын болсақ, ол шыққан кесінділер диагональдар деп аталады. Мына жерге жазайын мен А, В. В, С дейінді бетіп үш нүкте қойып қояйын. Ары қарай түсінікті деген сөз. Бұлар қабырғалары. Қабырғалары. Ал асы. Асы. Ады. Тағы да В, Е. Бұған да бетіп үш нүкте қояйын. Бұлар диагональдары деп аталады. Диагональдары деп аталады. Осы көп бұрыштардың ішіндегі ең қабырғалары аз көп бұрыш, бізде ол үш бұрыш. Үш бұрышты салу үшін біз кез келген үш нүкте аламыз, және ол үш нүкте бір түзудің бойында жатпайтын болсын деп айтамыз. Ал үш бұрыш бізге бұрыннан таныс. Үш бұрыш, төрт бұрыш деген фигуралар бізге бұрыннан таныс. М, П, К. Үш бұрышын алсақ, бұл үш бұрышта да М, П, П, К, М, К бұлар көршілес төбелер. Үш бұрыштың ерекшелігі, мына көп бұрыштарға қарағанда, бұл үш бұрыштарда диагональ болмайды. Өйткені бұның барлық төбелері көршілес, мысалы М-ға П мен К-да көршілес. Бұда көршілес емес төбе жоқ. Ал көршілес емес төбелерді қосатын болсақ қана ол не болады? Бізде диагональ болады. Енді көп бұрыштардың тағы да мынандай түрін қарастырайық. Неке? Мынандай көп бұрышты қарастырайық. Осы алған нүктелерді қосайық. Жаңа айттық қой, ереже бойынша көршілес төбелерін бір-бірімен қоссақ, бұл көп бұрыш болады дедік. Мінекей, мына шыққан фигура, бұл да балалар көп бұрыш. Енді әріптермен белгілейік: П, Е, Н, К, М. Бұл көп бұрышпен бастапқы көп бұрыштың атаулары бар қазір. Қалай аталады, соған назар аударайық. Берілген бірінші көп бұрышпен, бес бұрышпен мына шыққан. Бұл да неке 1 2 3 4 5 төбесі бар. Бұл да бес бұрыш болып тұр. Бірақ осылардың біреуі дөңес көп бұрыш деп аталады, екіншісі дөңес емес көп бұрыш деп аталады. Ал қараймыз, неге дөңес көп бұрыш дейміз? Ерекше былайында. Мына берілген көп бұрыштың қабырғаларын қараңдаршы, бес қабырғасы бар ғой. Бес қабырғадан да мынандай түзу жүргіземіз. Бір түзу жүргізсек, көп бұрыш сол түзудің бір жағында жатады. Екінші қабырғасынан түзу жүргізейік, ол да жоғары жағында жатыр. Қалған қабырғасынан жүргізсек, ол да мінекей
жоғары бөлікте жатыр. Әрі қарай сыдыдан жүргізсек те түзуді сол жағында, яғни қай қабырғасынан түзу жүргізсек, көп бұрыш сол түзудің полностью дейді ғой, барлығы түгелімен бір жағында жатады. Ал екінші көп бұрышымызға қарайық, неке жүргіздік бір жағында жатыр, е, бір қабырғасын. Мына қабырғадан жүргізсек түзуді, онда да бір жағында жатыр. Келесі ПЕ қабырғасынан жүргіздік түзу бір жағында жатыр. Ал ПК қабырғасынан түзу жүргізсек, онда көп бұрыш екіге бөлініп қалды. Жоғары жағында да бар мына түзудің, төменгі жағында да қабырғасының бір көп бұрыштың бөлігі табылып тұр. Сол сияқты мына қабырғадан да түзу жүргізсек, мінекей көп бұрыш екіге бөлініп қалды да, түзудің екі жағында да бар. Онда мындай көп бұрыш дөңес емес көп бұрыш деп аталады. Ал бірінші жағдайдағы көп бұрышты дөңес көп бұрыш деп атайды. Ал біз мектеп бағдарламасында үнемі дөңес көп бұрыш туралы есептер шығарып, сол көп бұрыштарға қарастырамыз. Ал қазір енді есептер шығаруға кірсек, оқулығымыздан екі бағдарламадан да қазір есептер көрсететін боламын. Қазір оқушылар 1244-ші есепті қарастырамыз. Үш түрлі есеп берілген, А, Б, В деген. Мына есептер бізде НИШ-қа, КТЛ-ға тапсыратын оқушыларға осындай есептер кездеседі. Мына боялған бөліктің ауданын табыңдар дейді. Боялған бөлік үшін бізде арнаулы формула жоқ. Жоғары кластарға барғанда арнаулы формулалар болады. Қазір біз не жасаймыз? Мына берілген бөлікті, боялған бөліктің ауданын табу үшін біз берілген мына төрт бұрыштың ішіндегі мына көп бұрышты бөліктерге бөлеміз. Мысалы, мына жерден былай жасайық. Мына төбесіндегі нүктеден табанына қарай перпендикуляр жүргізейік. Мінекей, сол кезде мына жаңа боялған бөлік төрт бұрыштың ауданы мына бірінші төрт бұрышке және екінші үш бұрыштың ауданына бөлінді. Мына жерде аудан S1 деп қояйық, мына ауданды S2 деп қояйық. S1 мен S2-нің қосындысына тең болады. Алдыменен мына үлкен ара қашықтық бізде 8, неке? Мынадан бастап мынаған дейін бізде 8. Ал мына жердегі ара қашықтық 5, мына ара қашықтық 4. Алдыменен 5 және 4 болатын тік төрт бұрыштың ауданын есептеп алайық. Бұл бізде S1 тең 5 көбейту 4 тең 20. Әрі қарай келесі тік төрт бұрыштың ауданын табамыз. Неке мына тік төрт бұрыштың ауданын, өйткені біз үш бұрыштың ауданын табуымыз керек қой. Ал бұл үш бұрыш осы тік төрт бұрыштың ауданының жартысы. Олай болатын болса, қараймыз, мына ара қашықтық бізде 8 болып тұр, ал мына жер 5 болып тұр. Ендеше мына жердегі ара қашықтық бізде 3 болады, ал 4 қарама қарсы 4. Демек мына тік төрт бұрыштың ауданы 12-ге тең, S2 дейік, S2 12-ге тең, ал мына үш бұрыш соның жартысына тең, яғни 12-ні бөлеміз 2-ге тең 6-ға. Түсініп отырмыз ғой. 12-ні қайықтан шыққан 3 мен 4-ті көбейттік. Енді жаңағы мына боялған бөліктің ауданын табу үшін 20-ға 6-ны қосамыз. Тең 26 сантиметр квадрат. Келесі аудан, тағы да боялған бөліктің ауданын табу керек, ол үшін тағы да қосымша сызықтар жүргіземіз. Дәл жаңағы ереже бойынша бөліктерге бөліп тастаймыз мына төрт бұрышты. Сол кезде бізде бір емес, қазір қанша аудан шығып отыр? Үш аудан шығып отыр. S1, S2, S3. Бірінші S2-нің ауданын табуға тырысайық. Мына ұзындықтарында не бар? 4, е, мына жер. Мына бөлігі 4 екен. Бірінші, мына бөлік бізде 5. 4 мына жер. S2-нің ауданын бірден тауып аламыз. S2 тең 5 көбейту 4 тең 20. S1-ді табамыз. S1-ді мына бөлік 3, 4. 3 пен 4-ті көбейтеміз. 12. 12-ні тағы да жаңағыда 2-ге бөлеміз. Шығады 6. Бұл бізде S1. S3-тің ауданын табамыз. 2 және 4 тік төрт бұрыштың ауданын тауып аламыз. 2 мен 4-ті көбейтсек 8, оны 2-ге бөлеміз. Сонда S3-тің ауданы шығады. Әрі қарай осы үшеуін қосамыз енді.
Ülkendi S деп қояк. S тең 20 косу 6 косу 4 тең 30 болады екен. Жауабы 30 сантиметр квадрат. Келесі бөлік бізде өлшемдері 6 және 4 болатын тік төртбұрыш және мынандай ара қашықтықты алған. Мына берілген ұзындықтың қақ ортасын алады және еннің де қақ ортасынан 4 нүкте алып, осы 4 нүктені қосады. Мен мынандай қағазды алдым да, қазір былай жасайын. Көздеріңе нақты көрсетейін. Мінекей мына жер бізде бойылған бөліктің ауданы. Осыны былай 4-ке бүктесем, мынандай үшбұрыш шығады. Осы үшбұрыштар мынаның 4 жағына келе қояды. Көріп отырмыз ғой, мінекей 4 жақта осылай келе қояды. Яғни мынаның іші, мынаның іші, мына 4 үшбұрыштың қосындысы болып тұр. Олай болатын болса, жалпы мына боялған бөлік, неке боялған бөліктің іші 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу. Е? Демек, сыртында 4-еу бар, үшбұрыштың сыртында 4-еу бар, және үшбұрыштың ішінде 4-еу бар. Олай болатын болса, мына 4-еуінің қосындысымен боялған бөліктің ауданы 1-дей болып тұр. Олай болатын болса, бұл есеп бізде оңай. S тең 6 мен 4-ті көбейтеміз. 24. Ал боялған бөліктің ауданы осыны енді жартысы. Демек S тең 24 бөлу 2 тең 12. Жауабы 12 сантиметр квадрат. Құрметті оқушылар, келесі есеп 886-шы есеп Әбілқасымова оқулығынан. Бізге шаршы берілген, осы шаршыны 9 бөлікке бөліңдер дейді. Енді сіздер оқулықтар дәптерлеріне 9 клетка тігінен және көлденеңін 9 клеткіден жасаңдар. Өйткені қазір осы шаршының ішін біз 9 бөлікке бөлеміз. Яғни былай төмен қарай 9, мен енді қолмен сыза берейін. Мынандай 9 бөлікке бөліп тастаймыз қазір. Берілген үлкен шаршыны және көлденеңінен тағы 9 бөлікке бөлеміз. Сонда бізде осы шаршының ішінде қанша шаршы пайда болайын деп тұр, санасаңдар. 9 шаршы көлденеңінен және 9 бөлік тігінен. Олай болатын болса, мынаның ішіндегі шаршының саны 9 көбейту 9 81, ұмытпаймыз. Мына бір бөліктің ауданы, міне, бір кішкене шаршының ауданы 0,125 сантиметр квадрат дейді. Мінекі S. Мына ішін бела S1 деп қояйық, иә? Мінекі S1 кіші. Мынаның ең кіші шаршының ауданы 0,125 сантиметр квадрат. Есеп сұрайды, осы бүткіл шаршының ауданы қанша дейді және периметрі қанша дейді. Ауданын табу үшін мына бір кішкене ауданды 81 ауданға бөліп тастасақ болады. Қалай 81 екенін білдік қой, мына жақта 9, тағы көлденеңінен 9. Демек, S шаршының ауданы 0,125-ті көбейтеміз 81-ге тең 0,125 сантиметр квадрат. Бұл бүткіл мына шаршының ауданы. Енді периметрін табамыз. Ал периметр табу үшін бізге мына бір жер жеткілікті да, осыны біліп алайық. Қаншаға тең екен? Бұны ауданы 0,125. Біз білеміз ғой, квадраттың ауданы S A квадрат тең 0,125. Ал қандай санды өзіне өзін көбейткенде 0,125 болады? Яғни A квадрат, иә, одан A шығады 0,5-ке. Мына аралық бізде 0,5-тен екен әрқайсысы. Ал мына жалпы ұзындық қанша? Ол табу үшін 0,5-ті көбейтеміз нешеге? 1-еу, 2-еу, мынау 9 ғой. 9-ға көбейтеміз, сонда болады бізде 4,5. Демек, мына шаршының ұзындығы, яғни ен 2-еу тең, 4,5-ке тең. 4,5-ті енді біз нешеге көбейтеміз? Периметрді табу үшін 4,5-ті көбейтеміз 4-ке. Я, 4 қабырғасына болады. 15, 20, 16, 18 болады екен. Сонда периметрі 18 сантиметр, ал ауданы 0,125-ке тең екен. Келесі есеп С деңгейдегі 887. Тік төртбұрыш 3 тең шаршыға бөлінген дейді. Неке, мынандай тік төртбұрышты аламыз. 3 тең шаршыға бөлінген дейді. Мыналар шаршы. Бастапқы берілген мына үлкен тік төртбұрыш мынандай 3 шаршыға бөлінген. Шаршының қабырғасының ұзындығын А сантиметр деп, неке мына жер А. Әрқайсысы А-дан.
осы тік төртбұрыштың периметр мен ауданын табыңдар дейді. Біз енді біліп отырмыз, мына жер аға тең болса, барлық жағы да бекет. А, яғни шаршылардың әрқайсысы А. Демек, мына үлкен, мына тік төртбұрыштың үлкен қабырғасы неше аға тең болып тұр? 3 аға тең болып тұр. Ені аға тең болып тұр. Онда ауданды табу үшін ұзындықты 3 аны көбейтеміз. Аға тең 3 а квадрат болады. Ал периметрін табу үшін тең 3 аға қосамыз ана. Және оны көбейтеміз 2-ге. 3 аға аны қоссақ бізде 4 а болады. Оны 2-ге көбейтсек 8 а. Мінекі біз есептің жауаптарын бердік. Құрметті оқушылар, осымен біздің сабақтарымыз аяқталды. Арнаға тіркеліп, сабақты достарымен бөлісіңдер. Келесі сабақта кездескенше.